Ассаламу алейкум ағайындар. Kia Sorento полный привод іздеген кісілерге 13 мың долларға осындай аз ұрылған Sorento бар. Мынау полный привод 2018 жылғы. Бұның бампері оң жақ крылосы 2018 бірінші ай. Мынау вин-коды. Осы вин-кодпен қарасаңыздар, бұның ұрылған жерлері шығады. Мынау бірақ велюр, электросидение жоқ. Полный привод, климат контроль, подогрев жоқ. Пробегі 32.369 миль жүрілген. Семиместный машина. Осындай Sorento бар. Sorento іздеген кісілер болса, бұның растаможкасын керек болса санап берем. Сосын ана көп кісілер түсінбейді екен да, біз көп адам сұрайды ғой, подключ қанша болады дегенде, біз подключ бағасын шығарып жазамыз. И көп адам соны ойлайды екен, біз сол ақшаның бәрін біз алады деп ойлайды екен. Первичный регистрациясы бар, утиль сборы бар, тағы несі бар, растаможкасы бар. Соның бәрін ол көп адамдар ойлайды екен, біз сол ақшаны алады деп бізге жазады көбісі. Сонда қалай ол сендер неге көп аласыңдар деп. Оны біз алмаймыз ағайындар. Біз сіздерге 13 мың долларға осы машинаны алып береміз. Өзіміздің услуганы аламыз 700 долларды. И Ақтауға доставкасын жасап береміз 2200 доллармен. Ары қарай қалған төлемдерінің бәрін неде төлейді, оны Қазақстанда төлейді. Оған біздің ешқандай қатысымыз жоқ. Сол үшін бізге ондай сұрақ қоймаңыздар. Неге көп аласыңдар, неге первичный регистрациясын азайтпайсыз? Ол өкімет, Қазақстанның өкіметінің қойған талабы сондай. Сол үшін ондай сұрақты бізге қоймай қойыңыздар. Сон көп адам тағы подключ деген нәрсені түсінбейді екен. Көп адам жазып жатыр, подключпен жазып қойсаң, мысалы алдында Siena'ны салдық қой біз, подключ 12 миллион теңге десек, оған жазып жіберіпті. Сонда 12 миллион теңге Siena келсе, ары қарай растаможкасы қанша болады, утиль сбор деп, сондай нәрсені де жазып жіберіп жатыр да. Ол мысалы подключ деген нәрсе, ол бүткіл расход саналған, машинаның толық расход саналып, и содан кейін бағасы шыққан. Сол нәрсені подключ деп айтады. Болды, ол нәрсе ары қарай төленбейді. Мына машинаны егер қызықтыратын болса, біз бұны санап береміз. Енді бұның 1 миллион 700 мың теңге жаңағы первичный регистрациясы болады. Содан басқасын расходын біз санап береміз. Алам деген адам болатын болса, сол кезде біз санаймыз. Әйтпесе біз жазамыз подключ, содан кейін оны адамдар түсінбей жатыр. Оны ары қарай тағы да төлейді ғой, қанша төлейді деп. Подключ деген сол, подключ деген бүткіл расход саналады. Қазақстанға жетіп, қазақтың номерін алғаншағы соны подключ деп айтады. Мына Siena'ны қарап көріңіздер, бампер ұрылған, подушкалары шықпаған, и осы, по-моему, оң жақ крылосы кеткен. LED оригинал, брадер. Фарасы ауысқан, оригинал емес дейді. Фаралар тоже ауысқан. Мынау оригинал емес бар дейді. Original, this original. Second hand original. Оригинал дейді, буыдан қойылған дейді. Буыдан қойылған дейді. Новый емес, бірақ оригинал буы қойылған дейді. Осыны вариант ретінде қарасаңыздар болады. Мынауда бағасы жақсы. Ары қарай керек болса біз сіздерге санап береміз.